Қазақ тілінің тарихы теориясы орта ғасыр жазба ескерткіштерінің тілі шығыстану, түркітану, қыпшақтану мәселелерін зерттеуде жергілікті ғалымның еңбегі орасан. Ол филология ғылымдарының докторы профессор Мұрат Сабырдың ғалым ретінде таңдаған сара жолы. Соңғы жылдары өзі қызмет етіп жүрген Бас Қазақстан инновациялық технологиялық университеті қабырғасында қыпшақтану атты тарихи зерттеу еңбегі талданып, қалың оқырманға таныстырылды. Профессор Мұрат Сабырдың «Қыпшақтану» атты оқу құралы түркі тілдерінің жіктеліміндегі қыпшақ тілдерінің ұқсастықтары мен өзіндік ерекшеліктері туралы толық мағлұмат берілген. Бұл оқулық филология факультеті студенттері мен магистранттарына арналған таптырмас құрал. Ғалымның ғылыми еңбектері туралы әріптестері жан-жақты әңгімеледі. Бұл монографияның басы мен өзім болдым деп айта аламын. Бұл монографияның басы сол 1993 жылдан бастап жазыла бастады. Ең бірінші Құсырау мен Шырын дастанын айналдырып, кәдімгі тарихи құжаттан ешқандай өзгермей бізге жетіп отырған өзіміздің ана тіліміздің сөздерін Әрсен ағамыз екеуі тауып, содан осы ғылымға мәкен келген болатын. Мұрат Сабырдың есімі студенттерге дәріс берумен қоса тіл маманы ретінде баршаға жақсы таныс. Түркітанушы ғалымның осы саладағы еңбектері ұшан теңіз. Мұрат Бөкенбайұлының шын мәнінде тіл тарихының тарланы, қыпшақтанудың қыраны ретінде бағалаймыз. Олай дейтін себебіміз алғашқы кандидаттық диссертациясында да, кейінгі оған жалғасы өрілген докторлық диссертацияларында да, алуан монографиялық, алуан зерделеу еңбектерінің қай-қайсында да ең ауыр сала тіл тарихына қатысты, соның ішінде мына қыпшақтану мәселесіне қатысты кесек-кесек ойларды өзінше зерделеп жүрген бірегей маман ғой деген пікірдеміз. Қыпшақтану ғылыми оқу құралының таныстырылымына өңірдегі тарихшылар мен тіл мамандары қатыстырылып, кітаптың құндылығы туралы талқыланып таразыланды. Ұлықпан Елеуір үстемес Жанбайдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.